Барлық елмен достық қатынас орнатсақта, қамсыз отырға болмайды. Барлық жағдайға сақадай сай болып, қорғанысты күшейту міндет. Тоқаев әскери атақ табыстаған Ақордадағы жиында осылай деді. Сол үшін мемлекет күшті құрылымдарға қолдауды аяп жатқан жоқ. Инфрақұрылым, материалдық техникалық жабдықтау мәселелері кезең-кезеңмен жақсарып келеді. Еңбек ақы мен әлеуметтік жеңілдіктер артуда, деді президент. Салтанатты рәсімде Тоқаев мемлекеттің қауіпсіздігіне атсалысып жүрген азаматтарға алғыс айтып, бірқатарын мемлекеттік наградамен марапаттады. Сондай-ақ әскери және арнаулы атақтар сыныптық шендер тапсырды. Біз барлық елдермен достық қатынас орнаттық. Мемлекеттер арасындағы кез келген мәселені бейбіт жолмен шешу керек деп санаймыз. Дегенмен қамсыз отыруға болмайды. Барлық жайдаға сақадай сай болуымыз айрықша маңызды. Еліміздің қорғаныс және қауіпсіздік саласын күшейту басты міндеттің бірі.